Кеш жарық достар, қалдарыңыз қалай? Қалайсыздар? Күндеріңіз қалай өтті? Сіздер жинала беріңіздер, мен телеграм каналға жазайын. 8 778 34 34 90 08. Бұл менің көмекшімнің номері. Эфирді сақтаңызшы дейді, қайталап көре беретін дейді. Қыздар, мен барлық эфирлерімді сақтап қойдым ғой. YouTube каналда да бар, IGTV-де да бар. Ал мына жердегі Telegram каналға жазып жіберейін, жазуды ұмытып кетіппін қыздар. Telegram канал. Қазір. Инстаграмның несін QR-кодты алайын. Қыздар, жинала қойыңыздар, телеграм каналға жазайын. Тікелей эфир кіреміз, істеп жазайын. Аха, группаға жаздым, марафоншылардың группасына жазып қойын. Тікелей эфир. Ал, екі группаға да жазып қойдым қыздар. Қайырлы кеш, кеш жар, қалдарыңыз қалай? Бүгін күшті тема айтам қыздар. Үлгерді мұра дейді. Не болып жатыр? Еш нәрсе болып жатқан жоқ қыздар. Қазір ғана кірдік қой, тек желкеден алып жанып шығармаңыздар. Қылғындырасыздар ғой бүйтіп. Тема қандай, не болып жатыр, не айтып жатсың деп. 5 минут болды ғой. Қыздар, лайк қойыңыздар, комментарий жазыңыздар. Көп адамға көрінеді лайк қойсаңыздар. Тезірек адам жиналады. Қазір 113 болып отыр. 200 болған кезде бастаймын. Ақша таратқалы жатыр ма? Жоқ. Жақсы жаңалық айтыңыз. Мен өзі жаңалықтарға, мына өмірдегі болып жатқан анау-пынау нәрселерге көп көңіл бөлмейтін адаммын. Мысалы, доллар өсіп кетсе, ол доллардың өскеніне мен влиять ете алмаймын ғой. Оны мен тоқтата алмаймын ғой, иә. Мысалы, жаңбыр жауып жатса, жаңбырдың жауғанына мен әсерімді тигізе алмаймын. Алланың күнін жауғызбай тастай алмаймын. Сол үшін мен өзімнің шамам жетпейтін дүниеге вообще араласпаймын. Сіздерге де соны советую. Мына өмірде болады ғой неше түрлі жақсы жаңалықтар болады, жаман жаңалықтар болады, иә. Енді өмір болғаннан кейін бәрі бүйтіп алмасып болып жатады. Сол кезде ойбай, анау бүйтіпті, мынау бүйтіпті деп бүкіл энергетикаларыңызды сол жаққа сливать етуге не советую? Энергияларыңызды сақтаңыздар қыздар, энергия бізге өзімізге керек. Мен бүгінгі тақырыпты энергия туралы айтқым келіп тұр. Біздің энергиямыз қайда кетеді? Себебі мысалы, маған мынандай сұрақтарды көп қоясыздар ғой. Үй жинайын десем, энергиям жоқ, көңіл күйім жоқ. Бизнес бастайын десем, көңіл күйім жоқ. Жұмыс деген кезде деген көп табысқа жете алмаймын. Балалардың каприздеріне шыдай алмаймын, ұрып жіберем. Енемнің каприздеріне шыдамаймын, ұрсып қалам. Осының бәрі неден болады? О, 200 болыпты қыздар, бастаймыз. Осының бәрі неден болады қыздар? Осының бәрі сіздер, жаратушының сіздерге берген энергетикасын сливайте куда попало.
мысалы, миллионерлер миллионер болып туылады деп ойлауларыңыз мүмкін. Сіздер өте-өте қателесесіздер. Олар миллионер болып туылмайды. Күйеуі миллионер, үйінің жағдайы жақсы әйелдер сондай болып туылмайды. Олар энергиясын, Алланың берген энергиясын сақтай алады. Біздің энергиямыз қайда кетеді? Ол слив қай, не утечка энергияның, мысалы мынандай қандай да бір емкость болатын болса, мына сіздің энергияңыз тұрған емкость болса, мынаның іші полный болып тұрады, полный болып бізді Алла Тағалам өмірге әкеледі. Мынаны толығып өмірге әкеледі. Соны біз мына жерін тесеміз, мына жерін тесеміз, мына жерін тесеміз, бұның бәрін тек қана біз өзіміз теспейміз, адамдар да теседі, жан жағымыздағы қоршаған адамдар да теседі, біздің энергияларымызды осыдан бүйтіп ағызып жібереді. Кейбір адамдар мынаның түбін түгел бүйтіп ойып тастайды да, слив мына жер, мына жақтан кірген энергия мына жақтан түгел ағып түсіп қалады. Ал қыздар, бастадық, комментарийді өшіріп қояйын. Комментарий кедергі келтіреді. Комментарийға аппликация еттен қыздар. Сонымен күйеуді миллионер қылатын, өзімізді изобильная женщина жасайтын, берекелі әйелге айналдыратын біздің жаратушы, бізді жаратқан кездегі жаратушының берген энергиясы, яғни әйелдің күші қайда кетеді? Әйелдің күші қайда кетеді? Жалпы бұл айтылған әңгімені жігіттерді тыңдауларына болады. Жалпы адамзаттың күші қайда кетеді дейікші. Әйел еркек деп бөлмей ақ қояйық. Жалпы адамзатқа пайдалы ақпарат айтам қазір. Энергия аны сіздердің энергетикаларыңызды жалпы кетіретін жер өте көп. Бүгін енді шамам жеткенше бірнешеуін айтып берем. Келесі басқа эфирларда да сіздерге түсіндіріп айта жүремін. Себебі мына мобильный телефондарыңызды сіздер бөлгін зарядкаға қоймасаңыздар, ол сізге қызмет етуін тоқтатады, өшіп қалады, зарядкасы өшіп қалады. Ешқандай байланысқа шыға алмайсыз, еш нәрсе істей алмай қаласыз, Инстаграмға кіре алмай қаласыз. Сол сияқты үнемі сіз өзіңіздің энергияңызбен жұмыс жасамасаңыз, сізде әлеммен байланыста бола алмай қаласыз, өзіңізбен байланыста бола алмай қаласыз, өміріңіздегі керекті дүниелерге қол жеткізе алмай қаласыз. Ең бірінші адамның энергиясын, сіздің энергияңызды сіздің жаныңыздағы тұйық адамдар алады. Қазір өздеріңізді зерттеп отырыңыздар, сіз энергия бергіш адамсыз ба, жоқ әлде энергия алғыш адамсыз ба? Анда тұйық адамдар болады. Ол деген мектепте кездеседі, универде кездеседі, жұмыста да кездеседі, көршіңіз сондай болуы мүмкін, алған келініңіз сондай болуы мүмкін, күйеу балаңыз сондай болуы мүмкін, туыстардың ішінде кездеседі. Бір жерге барып танысқан, бір жаңадан танысыңыз да сондай болып шығуы мүмкін. Тұйық адамдар адамның энергиясын сорып алады. Біз оларды ойлаймыз да, тұйық отырған адамды өзінше ашылмай отыр, ішіндегісін шығармай отыр, мен энергиямды сорып алмасын деп отыр деп ойлаймыз. Самом деле олар наоборот адамдардың энергиясын сорады. Тұйық адамдарды бүйтіп көрген кезде адам жылт етіп кетеді ғой, не бір нәрсеге көңіл күйі болмай отыр екен деп сұрай бастаймыз. Не болды, неге көңіл күйің жоқ, мүмкін саған көмек керек па деп сөйтіп сұрай бастаған кезде ол адамдарға біз энергиямызды береміз. Донор сияқты оларға энергиямызды береміз. Олар үндемеудің арқасында айналасындағы адамдардың энергиясын тартып алады. Мысалы, күйеулеріңіз шаршап келген кезде, жұмыстан шаршап келген кезде үйде отырады, үйге келеді де үндемей қояды. Сол кезде сіздер, не болды жан, жұмыста бәрі жақсы ма, неге үндемей қалдың, көңіл күйің жоқ қой деп бүйтіп өбектеп кетеміз ғой, әлпештеп кетеміз ғой. Сол кезде біз оған автоматты түрде энергиямызды береміз. Олар сөйтіп жағдайын сұрағаннан кейін, жақсы бәрі анау пынау деп айтқаннан кейін кішкене рахаттанып жайдарлана бастайды. Бұл енді өзіміздің күйеуіміз болғаннан кейін, еркек адам сыртта жүрген кезде энергияның бәрін жұмсап келеді, ол норма. Ал енді сізге керек емес адамдар, керек емес, оны сіз энергиямен қаруландыруға сіз міндетті емес адамдар бар ғой, бір сізге қатысы жоқ адамдар, соларға да біз энергиямызды береміз ғой. Не болды саған, көңіл күйің неге жоқ, жұмыстағылардың бәріне бүйтіп
үндемей қапсың ғой, маған өкпелеп жүрген жоқсың ба деген сияқты сондай нәрселерді айтамыз да энергиямызды соларға беріп қоямыз. Балаларымыз, мына кішкентай балалардың өзі бір тұйықталып отырып алады ғой, сол кезде ол кішкентай балаңызға сіздің энергия жетпей жатыр деген сөз. Энергия жетпей жатыр, внимание жетпей жатыр. Сөйтеді де баланың психологиясы өте мықты болады. Олар деген өте керемет психологтар. Өзіне энергияның жетпей жатқанын, вниманияның жетпей жатқанын, энергиясының азайғанын сезген сәтте балалар тұйықтала қалады. Тұйықталып, үндемей, сондай сөйлемей, өзінше болып қалады. Сол кезде балам не болды? Бір жерің ауырып тұрған жоқ па? Ой, температураң көтеріліп тұрған жоқ па? Не болды? Біреу өкпелетті ма? Ішің ауырып тұрған жоқ па? Тісің ауырып тұрған жоқ па деп анасы өбек деген кезде оған энергия беріледі. Олар содан кейін жоқ мама деп шолтаңдап ойнап кете береді энергияны алып алғаннан кейін. Одан кейін тағы да энергиямызды, біздің энергиямызды соратын, энергиямызды алып қоятын адамдар, ондай адамдардың категориясын тергеушілер дейді. Тергеушілер, мысалы, болады бір мынандай подружкаларыңыз болады. Не болды? Көйлек алғансың ба не? Люстра алдың ба? Алтын тауып алыпсың ғой. Бір жерге демалуға барғалы жатырсыңдар ғой деймін күйеулеріңмен деп сөйтіп бір керек емес бір сондай сұрақтарды бүйтіп қойған кезде подружкаларыңызға бір жыныңыз ұстап отырады ғой. Вот сіз просто чувствовать етіп жатырсыз, сол тергеуші адам сіздің энергияңызды алып жатқанын чувствовать етіп жатырсыз, сол кезде нервничать етесіз, уже неңіз желіңіз шығып бара жатқанын сезінесіз. Бірақ оны сауатты түрде сіздер білмейсіздер, сауатты түрде білмейсіздер. Содан кейін неге осы маған сұрақ қойса, маған бір нәрселерді просто жай сұрақ қой, неге мен нетіп отырмын, соған нервім ауырып отыр, неге өзімді жайсыз сезініп отырмын деп ойлауларыңыз мүмкін. Қыздар, қатып қалған жоқ па? Даусым қалай естіліп тұр, бейнем қалай көрініп тұр? Қосу белгісін қоя қойыңыздаршы. Что-то қатып қалып жатқан сияқты бейнем солай болып жатыр. Қосу белгісін қойып жіберіңіздер, даусым жақсы ма? Бір-екі рет лайк басып қойыңыздар, адамдарға көп көрінеді. Дұрыс қой, қосу белгі, қосу белгі. Болды, қосу белгі шықты. Бұл сондай тергеуші адамдар, е, мана бәрін сұрайды. Енең қалай, балаң қалай, анауың қалай, мынауың қалай. Даже мамаларымыз сұраса, звондап сұраса, кейбір қыздардың жыны ұстайды. Ой, мам, құш, бәрін сұрай береді екенсің, уақытым жоқ, сөнген звондаймын деп сөйтіп айтасыздар. Вот просто сіз неосознанно чувствовать етесіз энергияңыз сол жаққа кетіп жатқанын. Болмайтын дүниенің бәрін тәпіштеп бүге шегесіне дейін сұрай беру, ол да адамның энергиясын сорады. Енді вампир деп мынандай жаман қылып айтпай ақ қояйыншы, бірақ действительно ондай адамдар, жаңа тергеуші адамдар за счет этого наполняется, айналасындағы адамдардан наполняется. Оған да энергия керек, ода энергия аз болғаннан кейін сондай болады, сұрайды сұрайды сұрайды. Одан кейін бұлардың еше деген просто так сұрап қоймайды ғой, сөйтіп сұрап біліп алады. Біліп алғаннан кейін уже екінші этабына көшеді ондай вампирлар, критиковать ете бастайды. Сен сөйтіп сөйлеген, сөйткен кезде сен сөйтіп едің ғой, бүйткен кезде бүйтіп едің ғой деген сияқты, алдымен өзіңді жөндеп ал деген сияқты, уже сіздің одан ары глубоко бүйтіп тамырын жайып ана жүрегіңіздің тура ортасынан энергияңызды сұра бастайды ғой. Сен өзіңе қарап ал, өзің байың жөндеп ал деген сияқты, өзің сенде сөйткен болатынсың, сенде бүйткен болатынсың деген сияқты, сондай бір құйтырқы, енді өте бір әділ емес жабайы жолмен сіздің энергетикаңызды соратын бұлар нелер, тергеушілер. Тергеуші адамдар екі түрлі жолмен энергияны сұрады екен. Сонда алдымен заинтересованный болып сұрақтарды қояды, сіз туралы бәрін біліп алғаннан кейін уже нетеді, критикаға бастайды. Кейбір жігіттер де солай істейді, қызбен жүрген кезінде қызы туралы бәрін біліп алады да артынан кейін бұрынғы прошлый өміріндегі сөйлескен жігітін сұрап алады, қандай жерлерде қателіктер жасағандарын бәрін бүйтіп тәпіштеп сұрап алады да одан кейін ары қарайғы өмірінде соны қолдана бастайды критикамен. Сен сөйткенсің, маған дейін жігітпен жүргенсің, маған дейін иткенсің, бүйткенсің, тіпті жаңағы күйеуге шығып сол күйеуің болып отырса да уже ол деген сөйтіп сенің энергияңды ала бастайды. Бұл техниканы қыздар, бұл методиканы балалар да қолданады, кішкентай балалар да қолданады. Егер сіздің мына
балаңызға внимание жетпесе, энергия жетпесе, бала да қолданады. Мама, анау не? Мама, мынау не? Папа, анау не? Папа, мынау не? Неге ол не, мынау не? Неге бүйтеді? Неге бүйтеді? Неге сөйтеді деген кезде шаршап кетесіздер ғой. Қойшы балам, болды. Бағана ғана айтып бердім ғой дейсіздер. Сіз неге шаршап кеттіңіз? Балаңызға энергияңызды бердіңіз. Балаңыз энергия жетпегеннен кейін балаңыз сізден сөйтті, сол анау не, мынау не, қайтеді, сөйтеді, бүйтеді деп негеш кітабы сияқты ғой. Неге, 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 неге деп сұрай бергеннен кейін ол наполняться етеді. Сіз жауап берген сайын наполняться етеді. Енді әрине баламыз өзіміздің баламыз, оған өз энергиямыз бермегенде кімге береміз? Бірақ жалпы мына ересек адамдардың сені бүйтіп тергеп текшеп одан кейін барып критиковать етіп сіздің энергияңызды алып қоятын кездері де болады. Өздеріңізді зерттеп отырыңыздар. Сіз осы энергия алатын адамға жатасыз ба? Жоқ, энергия беретін адамға жатады ма екенсіз? Одан кейін мүсәпірлер. Мүсәпірлер энергияны көп жейді қыздар. Байқамай қаласыздар. Прям соған жаныңыз ашып, энергияңызды қалай беріп қойғаныңыз білмей қаласыз. Мүсәпірлер былай істейді. Мүсәпірлер деген өсекшілер. Өсекшілер, олар бітет подружкасына келеді, енесін жамандайды, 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 жылайды. О, сен білесің ба ол деген қалай маған күн көрсетпейді. Немесе күйеуіне кешкісін жатып алады да түнімен құлағына ызыңдайды, ызыңдайды. Мына энергетикасы жоқ болғаннан кейін күйеуінен алады. Ол еркек байқұста итак энергия жоқ. Итак энергия жоқ, ол деген ер азамат әйелден энергия алуға жаратылған. Жаратушы жаратқан кезде әйелді энергиясы мол қып, ал еркекті энергиясы құрғақ қып жаратқан. Әйел адамнан энергия алу керек, ол наоборот, әйел адам оған энергия берудің орнына жатып алады да деген одағы жаңағы энергетиканы бүйтіп сорғысы келеді да. Вообще ныть етпеңіздер, ызыңдамаңыздар күйеулеріңізге, оның итак та жоқ энергиясын жоқ қыласыздар. Содан кейін тауып жүрген 5-10 теңгесі де жоқ болып кетеді, вообще жоқ болып кетеді ақшасы. Түнімен жалғыза ететін әйелдер, одан кейін подружкасына кешке дейін ананы жамандайтын, мынаны жамандайтын. Мысалы кімді жамандайды? Үйіндегі адамдарды жамандайды, жұмыстағы бастығын немесе әріптесін жамандайды. Бәрі жаман, бүкіл әлем жаман. Соған елдің бәрі тек қана осыған ғана жаманшылық тілеп тұрғандай, осыған бір өмір сүруіне мешайт етіп жатқандай, сондай ғып прям сөйтіп өмір сүретін әйелдер, олар сол кімге барып өсегін айтады, кімге барып шағымданады, кімге барып ныт етеді, сол адамның энергиясын сорады ғой. Сол энергиямен наполняться етеді. Энергия жоқ өзінде. Неге энергия жоқ, оны эфирдің соңында айтам, қалай наполняться ету керек. Мынандай осындай не экологичный жолмен емес, кәдімгі экологиялық жолмен, ешкімге кесіріңді тигізбей қалай наполняться етуді айтам қыздар қазір. Одан кейін мынандай нелер болады. Жаңағы балалар да осы әдісті қолданады ғой, кішкентай бала да қолданады. Балаларыңызды байқасаңыздар, мысалы мектепке барған кезде достарын жамандап келеді. Уже жамандап келді ме, жүгіріп барып ана досымен разборкаға жүгіргеннен бұрын сіз өзіңіздің балаңызды зерттеңіз. Мен балама энергия жетпей жүр ғой. Ол энергияны қайдан алады? Менен алады. Значит, менен внимание жетпей жүр. Мен балама көңіл бөлейін, қой құрсын. Немесе ауладағы достарын жамандап келу, немесе менің ойыншығым сынып қалды деп жылау, анау маған ұнамай тұр, мынау маған ұнамай тұр, ана теледидарды көргім келмейді деп жылау, ныт ету, бір нәрсеге недовольный болу, яғни мүсәпірсіп бір нәрсені жамандау, ол сіздің балаңызға, значит, энергия жетпей жатыр, внимание жетпей жатыр. Сіз ана сондай өзін солай ұстаған балаға бірден көңіл бөліп энергияңызды бере бастаңыз. Балалар осы әдісті қолданады өзінде энергия азайған кезде. Одан кейінгі адамдар, мысалы көп адамдар қорқыту арқылы энергия алады. Ер азаматтар көбінесе әйелдерді қорқытады. Үйтіп жіберем қазір, бүйтіп жіберем, таяқ жейсің енді деген сияқты. Сол кезде оларға энергия алады екен. Әйелдер де қорқытады. Ажырасамын мен, тастап кетемін, екі баламды өзім ақ бағалам, немесе бес баламды өзім ақ бағалам, сенсіз өмір сүре алмайды дейсің ба деген әйелдер, уже все, сіздің энергияңыз жоқ деген сіз. Наполненная емессіз. Сіз энергияны күйеуіңізден сөйтіп алғалы жатырсыз. Немесе басқа, мысалы,
енелеріңізден, иә, сен балаңнан басқа бала жоқ дейсің ба, байсыз қалады дейсің ба деген сияқты әңгімелерді айтады да, қорқыту арқылы қандай да бір угрожение ғой, угрызение, қорқыту арқылы энергияны всасывать етеді, угрожать ету арқылы. Бұл әдісті балалар да қолданады, қорқытады. Мен қазір мына болады ғой, мына қазір мен мынаны шағып тастаймын, мына ойыншықты лақтырып жіберемін деп балалардың өзі ата анасынан внимание жоқ кезде уже соны пайдалана бастайды, қорқыту әдісін пайдалана бастайды. Одан кейінгі энергиямызды жеп қоятын адамдар, олар көп сөйлейтін адамдар. Қыздар, мен қайта қайта қатып жатырмын, чота қосу белгісін қойыңыздаршы, дауысым жақсы естіліп тұр ма, бейнем жақсы көрініп тұр ма, босқа сөйлеп отырған жоқпын ба? Егер қатса қат деп жазыңыздар, басқа ештеңке жазбай қойыңыздар, комментарийді өшірмей ақ қояйыншы, иә, өйткені менің бейнем телефонда қатып қатып қалып жатыр. Одан кейін көп сөйлегіштер болады, иә, осы ешқандай мәні жоқ, мағынасы жоқ, сені тыңдамайды, жаныңа келіп алады да анау балалық шағынан бастап қалай өмір сүргенін, не істегенін, не қойғанын, сізге ол әңгіме қызық емес болса да сапырып құр өл мен деп өзінің ғана әңгімесін айта беретін адамдар, вот осылар энергиясын жейді, айналасындағы адамдардан энергия алады. Не тұрып кете алмайсың, не тыңдамай кетіп қалайын десең, ұят сияқты жанында отырасың, содан кейін содан былай шыққаннан кейін қайтесіздер, бір опустошенная болып, бір пустой ведро сияқты болып қаласыздар ғой, ол сіздің энергияңызды сорып алды. Мына үйге келіп мүсәпір болып өсек айтқан подружкаңды тыңдап, ол кеткеннен кейін кішкене настроениесі көтеріліп, ту саған ішіндегінің бәрін айтып рахат болып қалды ғой жаным, рахмет саған деп кетіп қалады, ол кеткеннен кейін басың ауырады, бір пустой ведро сияқты болып таңғырлаған қаңғырлаған, не істеп не қоярыңды білмей басың дың етіп энергиясыз қаласыз. Бұл сізді сол мүсәпір болып өсегін айтып сіздің энергияңызды сорып алып кетті. Не только сіздің энергияңызды сорып алады, өткенде өсек деген видеода мен ана өсек айтпа деген видеоны YouTube каналыма салып қойдым, сол жерде де айтқан болатын, бүкіл стенаңызға сіздің негативін жағып кетті, өзіндегі бар мусордың бәрін, ана толықпаған мусордың бәрін сіздің үйіңізге келіп шашып кетеді. Комментарий жазбай ақ қойыңыздар, сіз жазып жатырсыздар, өшіріп қойдым қыздар. Одан кейін көп сөйлейтін адамдар тыңдай алмайды ғой адамды, өзінің әңгімесін айтады, содан кейін кішкене сіз біраз оны түгел айтып болғанша тыңдап болғаннан кейін бүйтіп бақылап отырсаңыз, ол адамдар тып тыныш болып рахат болып қалады. Айтып болғаннан кейін тып тыныш болып рахат болып қалады. Неге тынышталады? Өйткені сізден энергия алып болды, қарны тойған томпайған қозы болып жаныңда тып тыныш болып қалады бәрін айтып болғаннан кейін. Бұл жаңағы көп сөйлеуші адамдар да адамның энергиясын жеп қояды, энергиясын соратын вампирлар деп айтуға болады. Енді вампир десең өте бір анайы сондай естіледі, бірақ шынымен де солай қыздар, энергияларыңызды сондай адамдар алып қояды. Одан кейін тағы мынандай адамдар болады, құтқарушылар дейді ондайларды. Құтқарушылар мысалы керек болсын керек емес болсын жыныңа тиіп, не болды саған, көмектесейін ба, көмек керек па, не берейін, не әкеп берейін, не істеп берейін деп миыңды ашытып жіберетін адамдар болады ғой, шектен тыс қамқорлық жасайды. Аналар да бар сондай вампир аналар, баласына деген нете береді, соғылса береді, балам кіріңді жуып берейін ба, балам тамақ ішесің ба, балам ұйықтап алсаңшы, балам прям чрезмерно таза ауаға шықсаңшы, жұмыс істесеңші, үйтсеңші, бүйтсеңші деп ана балаға шектен тыс қамқорлық жасаған адамда адамның энергиясын сорып алады. Егер мысалы қамқорлық жасаған жақсы ғой деп отырған шығарсыздар, қамқорлық жасаған жақсы тек қана бір жағдайда, егер сол адам сізден соны сұраса. Көп қыздар бүйтеді, бауырларына қамқор болады да,
Өйткені материнский инстинкт бізде өте жоғары, жаратушы бізді өмірге әкелген кезде материнский инстинктпен әкеледі. Материнский инстинкт өте жоғары дамыған, біз деген күйеуге шығып кетсек те, өзіміздің отбасымыз бар болса да, бауырларымыздың өміріне алаңдаймыз да, кешке дейін ана келінімізге барып үйтсеңдерші, бүйтсеңдерші, сүйтсеңдерші, бауырымызға азғандаймыз, үйтпейсің ба, бүйтпейсің ба, сүйтпейсің ба деп, сол кезде олардың жаны ұстайды, өйткені сіз энергиясын олардың сорып аласыз, өйткені оларға сіздің ол шектен тыс заботаңыз керек емес. Сол үшін мен ылғи да айтатыным, егер сұраса ғана көмектесіңдер қыздар, сұрамаса көмектесіп, ойбай мә, мә, ала ғой, ала ғой, ала ғой деп, уже аяғына келгенде сен жексұрын болып қаласың ғой. Шын ғой қыздар, біреу той жасағалы жатса, үйту керек, бүйту керек деп ана қамқорлықпен айтасыз да, артында деген сен жаман боласың. Сен айтқаннан кейін соны істегенбіз, сол дұрыс болмай қалды ғой әне деп, артынан кейін сіз жаман болып қаласыз. Міне осындай болмас үшін сұраса көмектесіңіз. Шектен тыс біреуге қамқорлық жасаймын деп, ол адамның энергиясын өзіңізге алмаңыз. Ол адамда ақымақ емес қой, сізге энергиясы кетіп жатқанын сезгеннен кейін сізді жек көре бастайды, ұнатпай бастайды. Запрос болған кезде де екі жақтан да, мысалы, сізден біреу көмек сұраса, сіз соған көмектесеңіз, энергия алмасу екі жақтан да болады. Сол кезде взаимный болған кезде приятно болады да, ешкім ешкімге ренжімейді, ешкім опустошенный болмайды, ешкімнің энергиясы ешкімге артығымен кетіп қалмайды, әркім өзінің энергетикасында қалады. Одан кейінгі энергияны қатты алатын адамдар, мынау әлем жәлем қатты боянатын адамдар бар ғой, яркий ғып боянады, яркий ернін қып қызыл ғып, бүйтіп бетіне бес тонна нені краскіні жағып алған кезде бүйтіп анаған бүйтіп қарайсың да, ту сонша боянғанын істеп жының ұстайды ғой. Ол адамдарға тоже внимание жетпейді, энергия жетпейді, содан кейін сондай болып боянып алады. Сіз оған бүйтіп қарайсыз да, уже көзқарасыңызбен ақ энергияңызды беріп қоясыз. Олар неосознанно жасайды, оны өздері түсінбейді қыздар. Мен психолог ретінде зерттеп сіздерге айтып отырмын ғой, оларға бүйтіп жының ұстап қарайды ғой адамның, ту сонша боянғанын қарашы деп, уже ол адамға сіз энергия жібердіңіз. Ол адамға энергия жетпегеннен кейін өзін так ведет, сондай бульгарный боянады, сылаңдайды, одан кейін короткий қылып киіп алады ғой. Ана жасы үлкен адамдардың өзі бір жасына сәйкес емес, қыздар ұқсап бір тылтитып бірдеңкелерді киіп алған кезде бүйтіп қарайсың да, нервің ауырады, шашың бұрланып кетеді. Сол кезде уже сіз автоматты түрде энергияңызды бересіз. Оларға энергия жетіспейді. Энергия жетіспегеннен кейін сол адамдардың көңілін өзіне аудару арқылы энергия алады, энергиямен толады. Оны өздері неосознанно жасайды, оны өздері түсінбейді, маған осы ұнайды деп ойлайды. Негізінде энергия қандай кезде жетіспейді? Внимание жоқ болған кезде, және энергия азайған кезде адам сөйтіп жан жағынан, сөйтіп жан жағындағы пространстводан, қоршаған ортадан өзіне солай энергетика қабылдайды. Енді сіздерге бағанан бергі айтқан біраз энергияны бізден сорып алатын жағдайларды айттық, адамдарды айттық, энергияны сорып алатын. Одан кейін мына қатты ұрысқан жақсы көретін адамдар, ұрысқақтар энергияны жейді. Мына ұрысқақ бастық болады, қол астындағылардың бәрін жинап алады да, айғайлайды, байбайлайды, ұрсады, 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 содан кейін бәрін, барыңдар жүгірістеңдер жұмыстарын деп шығарып жібереді да, ха-ха-ха деп рахаттанып креслосында отырады. Вот осындай адамдар да энергияны жейді. Немесе мынандай үйдегі енелер, иә, айғайлап байбайлап үйді бәрін қырып шыжықша шыжғырып алады да, подружкасы ма біреуі келіп қалса, ой деп мәз болып шай деп ішіп рахаттанып отырады. Вот энергетика жетіспегеннен кейін, адам энергия жетіспегеннен кейін жан жағындағы адамдармен ұрсысу арқылы да энергия алады. Сізді біреу ұрсысып жатса, энергияңызды сақтап қалыңыз, шығармаңыз. Енді осындай адамдардан біз қалай қорғанамыз, және егер өзіміз осы адамдардың списігінде бар болсақ, қалай энергиямызды көтереміз, қалай біз наполняция етеміз, өзімізді қалай энергиямен толтырамыз, сол туралы айтайын қыздар. Ең бірінші, бағанаға айтылған нәрселерді сіз істемеңіз. Бірінші, тұйық болмаңыз, ашық жарқын болыңыз. Ашық жарқын адамның энергиясы үнемі бүйтіп алмасып тұрады. Мына терезені ашып және есікті ашып қойсаңыз сквозняк болады ғой. Сквозняк болады да, ауа бүйтіп алмасып тұрады ғой, сол бөлменің ауасы таптаза болады. Сол сияқты ашық жарқын аңқылдаған болсаңыз, сіздің жан дүниеңізде сквозняк болады, желдетіліп тұрады жан дүниеңіз.
желдетіліп тұрған жан дүниеде энергия жоғары болады. Ашық болыңыз, тұйық болмаңыз. Одан кейін адамдардың мына өмірімен слишком бітіп заинтересованный болмаңыз. Егер ол адам өзі ашылып айтпаса, тергеуші болмаңыз, сұрамаңыз, қадағалап, тықылдап, ана айтқысы келмеген, айтшы енді неге маған бірдеңке жасырып отырсың, мен сенің жақын подружкаңмын ғой, осы сен бірдеңкені деген айтқың келмей отыр деп күйеуге де жабысамыз, басқаға да жабысамыз, сөйтіп энергия аламыз ғой олардан. Айтшы енді, айтшы, өкпелеймін, әйтпесе дос болмаймын сенімен деп сөйтіп айтқызып аласыздар, оның энергиясын аласыздар. Ол энергиясын адам ақымақ емес қой, энергиясын алып алғанын сезеді, неосознанно сезеді да, содан кейін сізге деген қандай да бір неприятность, бір жаман сезімдер ықпал етеді, сізді ұнатпай қалады. Одан кейін мүсәпір болмаңыздар, өсек айтпаңыздар. Мүсәпір болып өсек айтып елдің энергиясын жинағанша жан дүниеңізге үнемі желдеткіш жасап, ашық жарқын аңқылдап, бір таза көңілмен өмір сүріңіздер. Одан кейін көп сөйлемеңіздер, көп сөйлеп тыңдап үйреніңіздер қыздар. Көп сөйлегіштер энергияны дейді ғой. Тыңдап үйреніңіздер, тыңдап үйренген кезде ол адамға мысалы взаимный болу керек. Сіз сөйлесеңіз, ол да сөйлеп, взаимный бір-бірімен диалогты дұрыс сауатты түрде жүргізіп үйрену керек. Одан кейін шектен тыс қамқорлық жасамаңыз. Егер сұрамаса, жүректен шығады ғой, енді балаға деген қамқорлық, күйеуге деген қамқорлық. Сіз ол адамдарға энергияңызды бересіз, олар сізден энергия алады. Өзіңіздің туыстарыңыздан бөлек басқа сізге туыстық қатынасы жоқ, сізге қатынасы жоқ адамдарға шектен тыс қамқор болмаңыздар. Энергияңызды беріп қоясыз, немесе ол адамның энергиясын алып қоясыз. Одан кейін бульгарный болмаңыз, қатты боянбаңыз. Өзіңіздің табиғатыңызға, жүрегіңізге мысалы жұмсақ, сондай бір теплый адам болуға тырысыңыз. Одан кейін осы айтылған адам, осы айтылған қасиеттерді бойыңыздан алып тастау арқылы ең бірінші адам энергетиканы тамақтан алады. Энергияны тамақтан алады. Бұл тамақты айтып отырған себебім, қыздар, кешкі сағат 7-ден кейін тамақ жемеу керек деп айтамыз ғой. Неге? Өйткені бүкіл энергиямызды кешкі тамақ ауыр болатын болса, ауыр тамақ болатын болса, ол біздің энергиямыз сол ауыр тамақты қорытуға кетіп қалады. Иә? Қатты ауыр тамақ жеу, жаңағы не дәрумені аз, зиянды тамақ жеуден бас тарту керек. Энергия, чипсы, кола, анау-пынау деген бізге зиян келтіретін, денсаулығымызға зиян келтіретін астың барлығы біздің немізді, энергиямызды да нетеді, қолданады, энергияны да жағып жібереді сондай тағамдар. Одан кейін энергиям көп болсын десеңіз, Алламен байланыста болыңыз. Мына ораза ұстаймыз ғой қыздар, ораза ұстаған кезде біздің энергиямыз жаңарады. Ораза ұстау, ашығу бұл адамның энергиясын жаңартады. Бүкіл организмді тазартқанымен қоймай, энергияны жаңартады. Прилив энергии. Таңертеңгісін ерте тұру. Алламен байланыста болған кезде, қыздар, жаңа кешіріңіздер, айтыппын да түсіндірмей кетіппін. Алламен байланыста болып, дұға тілеген кезде, намаз оқыған кезде біз деген көктегі Алланың жіберетін поток энергии бізге прямой келіп құйылады екен. Өздеріңіз байқайсыздар ма, намаз оқып жатқан кезде бір рахаттанып ауырған жерлеріңіз тоқтап қалады ғой, басыңыздың ауырғаны басылып қалады ғой. Дұға тілеген кезде как будто сол тілеген тілегіңіз уже орындалып кеткендей бір рахаттанып қаласыз, энергиямен наполняться етесіз. Алламен байланыста болу. Одан кейін мына космоэнергетиканың неше түрлі техникалары, практикалары бар, рейкидің практикалары бар. Бұл тура наполнение, энергияны толтыруға өте мощный не береді, мүмкіндік береді. Мысалы, космоэнергетиканың техникасы менің жасаған 21 күндік медитациям бар, дискім бар, білесіздер, мен қазір сіздерге көрсетейін оны. Міне қыздар, 21 күндік медитация. Космоэнергетикамен, содан кейін квантовый физиканы араластырып, сол техникамен жасатқан медитация. Бұл медитацияны күнде кешкісін жасап жататын болсаңыз, ертеңгісін наполненная боласыздар. Бұл 21 күнге арналған 21 түрлі медитация. Осы
Одан кейін медитация арқылы, әртүрлі техникалар арқылы, содан кейін табиғат арқылы наполняться можно. Табиғат арқылы әйел адам, төрт стихия дейміз ғой, су, ауа, жер, содан кейін жер, су, ауа, от. Осы төртеуімен әйел адам энергиясын толтырады. Әсіресе әйел адамға энергияны толтыру үшін ылғи да айтып жүрмін, қазір де айтып кетсем артық болмайды деп ойлаймын. Мысалы, от, күнде газға шай қоясыздар ғой. Неге адамдар костерға қарағат жақсы көреді? Костер жағады кешкісін. Неге? Өйткені энергиямен наполняция етеді. Отқа қарап отыру арқылы, костердің жағасында ән айтып отыру арқылы наполняция етеді энергиямен. Күнде таңертеңгісін, күніне бірнеше рет газ жағасыздар ғой. Газды жаққан кезде чайымды қазанды оның үстіне қоймай тұрып, бірнеше секунд сол газдың жанғанына қарап тұрыңыз. Энергия аласыз, бойыңыздағы негатив өртеніп кетеді. Прям рахаттанып қаласыз. Осы техниканы жасаңыздар. Одан кейін душқа түскен кезде, ваннаға түскен кезде, моншаға түскен кезде қасиетті таза су ойымды, бойымды тазала деп айтып жүріңіздер. Жерде арасында бір үнемі төсекке жабысып қалмай, қолға, еденге төсек салып жатыңыз, жалаң аяқ жүріңіз, жердің үстіне энергия аласыз. Сонымен бірге ауадан қалай энергия аласыз? Әйел адам ауадан энергия алу үшін, мен сіздерге жүрек ташу техникасы ауадан энергия алу мен бірге жасалынған. Алдың күні кеше жасадыға жүректі ашу техникасын 8 секунд ауаны төмен жүрегімізге толтыру, 4 секунд ұстап тұру, одан кейін аузымыздан 8 секунд оны деп шығару. Одан кейін әйел адам бір нәрсеге таңғалады, осы кезде ауадан энергия алады. Аузбен демал, деп прям түгел аузбен деп энергия бірдеңкеге таңғаласыз, осы кезде дейсіз да аузыңызбен энергия алып, оны бүйтіп жерге қаратай жіберу сізді наполнять етеді энергиямен. Неше түрлі техникалар бар, қыздар, өздеріңіз қызығатын болсаңыздар, соларды іздеп тауып нетсеңіздер болады. Одан кейін мен Дәулетті ханым күнделігіне осы энергиямен наполняция етуге арналған көп деген техникалар бердім. Ең бастысы риза болу, ризашылық. Мен сіздерге осыны бір немен түсіндіргім келіп отыр, осы орыстардың бір несі бар ғой, ертегісі бар, орыстардың алтын балық деген. Орыстардікі ма, қазақтардікі ма, қыздар, енді общем, короче, білесіздер өздеріңіз, мен бала кезімізде бәріміз тыңдадық, алтын балық, алтын балықты шал ұстап алады да, одан кейін алтын балық деген, сенің желаниеңді орындайын, тілегіңді орындайын, жіберші мені, менің өмірімді сақтап қалшы деген кезде, шал келеді, не сұрайды ғой, келіп кемпірін айтады ғой, алтын балық келді, алтын балықты ұстап алдым, ол маған сен тілегіңді орындаймын деп деген кезде кемпірі деген сол шалына алтын балықтың берген сыйлықтарына риза болмай, біресе ананы сұрайды, біресе мынаны сұрайды, риза болмай, аш көздікпен анау да керек, мынау да керек дегенде ең соңында қайтеді, тесік астаумен далада қалады ғой екеуі. Алтын балық ашуланады да жалт береді да кетеді. Сонда қолындағы барға риза болмау сізді жаңағы не ғой, энергияңыздың бәрін жеп қояды. Энергияңыз. Бұның өзі бір психологиямен айтылған сияқты көрінеді де, сол ертегі маған. Мен әдемі болғым келеді дейді, мен еткім келеді, мен үлкен зәулім сарай керек дейді, байлық керек дейді, бәрі керек дейді де, ең соңында енді шектен шығып кеткен кезде алтын балық ренжиді де кетеді де қалады, ал ана кемпір мен шал тесік астаумен айдалада сол бұрынғы таз қалыптарына келіп, кедей қалыптарына келіп қалады. Риза болу адамды энергиясын толтырады. Ризашылықпен күнде эфирге шыққанда да айтып жүрмін, ризашылық техникасын Дәулетті ханым күнделігіне де салдым қыздар. Кстати, Дәулетті ханым күнделігіне тапсырысы әлі де жүріп жатыр, әлі де мына Дәулетті ханым қаламын сыйлыққа ала аласыздар, небәрі 5-6 мың теңгеге. Мына да біз ол акция біткеннен кейін мына қаламның өзін 7 мың теңгеден сататын боламыз. Қазір сіз осы 7 мың теңгенің қаламын тегін аласыз, менің де көмекшіме хабарласу арқылы өзіңізге брон жасауыңызға болады. Ол Дәулетті ханым күнделігі қашан шығады, қашан қолымызға тиеді десеңіздер, 12 қазан менің туған күнім, сол туған күніме дейін шығарып береміз деп уәде берді баспадағы адамдар. Баспада өте көп екен, очередь өте көп екен, адамдар өте көп.
Одан кейін мына табиғаттан энергия аласыздар деді, оны айттық. Одан кейін нені? Ризашылық. Одан кейін ерте тұру. Ерте тұру мына әйел адамның түнгі сағат 2, түнгі сағат 2-ден бастап таңғы 10-ға дейін, түнгі 2-ден қыздар таңғы 10-ға дейін әйел адам энергиямен наполняция етіп үлгеруі керек екен. Яғни әйел адам өзіне қандай да бір көңіл бөлуі керек. Мына Дәулет ханым күнделігінде әдейі мен сіздерге соған бір техника бердім. Күнде таңертеңгісін өзіңізге бір сағат уақытты, сағаттың қоңырауын бір сағатқа ерте қоясыз. Күнде 7-де тұрып жүрсеңіз 6-ға қоясыз, 6-да тұрып жүрсеңіз 5-ке қоясыз да, сол ерте тұрған уақытыңызды өзіңізге арнайсыз. Ол өзіңізге сол ерте тұрған уақытта не істеу керек екенін бәрі сол күнделікте жазылған. Ерте тұрып өзіне уақыт арнаса, әйел адам наполненная болады. Ол уақыт түнгі 2 мен таңғы 10-ның арасында болу керек. 10-ға дейін болу керек. Бір сағат уақыт өзіңізге арналады. Ол кезде мүмкін медитация жасайсыз ба, мүмкін кітап оқисыз ба, мүмкін қандай да бір бетіңізге маска жасайсыз ба, өзіңіз қалауыңыз білсін. Бірақ міндетті түрде бір сағатты өзіңізге бөлуіңіз керек. Энергиямен наполняция еткіңіз келсе. Одан кейін бір банальный техника, қыздар, мен оны сен білмеген құпия марафонымда қыздарыма жасатып жүрмін. Қазір как раз сен білмеген құпия марафоны жүріп жатыр. Оны жасадым. Мэри Кондоның магический уборка. Не үшін ол кітап өте знаменитый? Не үшін сол кітапты жазған Мэри Кондо знаменитая болып кетті? Өйткені шынымен де үйде уборка жасау әйел адамның энергиясын толтырады. Әйел адамның энергиясын толтырады. Мысалы, үйде уборка жасап қойып, үйде уборка жасап, күйеуіңізден сұраңызшы, ну как, жаным, деп сұрасаңыз оған бәрібір. Еркек адамға бір төсек болса, бір диван болса болды, ол сол диванында жата береді. Ол үйдің таза болғаны, үйдің жаңағы жарқырап тұрғаны, үйдің ауасының желдетілгені бәрі-бәрі әйел адамға керек. Әйел адамның энергиясы үшін, әйел адам наполненная, энергияға толып тұрған, сонда жан дүниесі жарқырап тұрған, жан дүниесінен бітіп, энергия бітіп жан жағына шашырап тұрған, күнге айналған әйел болу үшін әйел адамға үйдің тазалығы ауадай қажет. Үйдің тазалығы өте маңызды нәрсе. Артық дүниелерді лақтыру арқылы, артық дүниелерді шығарып тастау арқылы сіз энергиямен толасыз. Мына үйдегі тұрған керек емес жаңа дүние болса да, ол керек емес болса, сіз оны қолданбай жүрсеңіз, ол сіздің үйіңізде тұрған вампир деп елестетіңізші. Вампир сіздің энергияңызды жеп тұр. Сіздің энергияңызды жеп, ана түкке керек емес. Арықтап қалсам кием, семіріп кетсем кием, қызым өскенде киет, ұлым өскенде киет, немесе ана әйтеуір бір керек болып қалар деп үйіп жинақ болған дүниелеріңізден арылған кезде энергияңыздың қалай көтерілгенін байқайсыз. Сен білмеген құпия марафонына қатысқан қыздар жақсы біледі. Мен үйді тазалауға берген тапсырмаларыма қара пакетке 30-30 заттан салыңдар деген кезде қалай энергетикаларыңыз көтеріліп жатқанын өздеріңіз жақсы білесіздер. Бұл сіздердің энергияларыңызды наполнять етуге керемет техника. Біреудің энергиясын алғанша өзіңіз энергияңызды өзіңіз көтеріп үйреніңіз. Одан кейін адамның өзіне деген махаббаты энергиясын көтереді. Өзін жақсы көру, өзін бағалай білу, өзін құнсыздандырмау осы адамның энергиясын жақсы көтереді. Ой, қойшы, мен байқыз, сіздер бүйтіп хат жазасыздар ғой. Не бастайын десем, бизнес бастайын десем, бастай алмай жүрмін. Ақшамның берекесі жоқ, менің самооценкам төмен. Осы сөздердің өзі сіздердің энергияларыңызды жеп қояды. Самооценкаңыздың төмен екенін білсеңіз де, бірақ ешқашан да менікі төмен деп айтпаңыз. Просто өзіңіз үшін біліңіз, содан кейін самооценканы көтеруге байланысты керемет-керемет техникаларды жасаңыз. Оны деген траур жасап, оны анаған айтып, мынаған айтып, шағымданып, жылап еңіреудің қажеті жоқ. Одан кейінгі банальный, бірақ мощный техника энергияны көтеретін дастархан жасау. Қыздар, дастархан жасаған кезде көп бір қонаққа барған кездеріңізді елестетіңіздерші. Бір үйге барсаң, жасаған дастарханы желінбей сол күйінде қалады ғой, білесіздер ғой, иә? Ал мен мысалы, менің үйіме келген қонақтар дастарханда деген жеп ішкені былай тұрсын, пакет пеш қалай деп ұялмай бәрін салып алып кетеді. Жегісі келеді, анан бірі мені алып кеткісі келіп тұрады. Ал кейбіреулердің үйіне барсаң,
сықитып дастарханды көп қоп жасайды, бірақ деген аз жерінен кеткен кезде ананы алуға да ұялады, адамдар кетіп қалады. Неге? Әйел адам энергиясы жоқ болып тұрып дастархан жасаса, ол желінбейді. Негативный энергиямен дастархан жасаса, ол желінбейді, ол дәмді болмайды. Жарқырап әдемі болып тұруы мүмкін, ол желінбейді. Дастархан жасаған кезде, яғни ас пісірген кезде, тамақ пісірген кезде энергияға аппақ төбеңізден төмен қарай, ана көкке қараңыз да Алла Тағалаға айтыңыз: жаратушым, мен өзімнің отбасыма дәмді тамақ жасауыма көмектесе көр деңіз да, төбеңізден төмен қарай Алланың ақ нұрын төгіп, прям үстіңізбен денеңізден түгел бүйтіп Алланың ақ нұрын өткізіп, содан кейін барып тамақ жасап бастаңыз. Егер ол ақ нұр маған бір түрлі екен, Алладан үйді сұраған бір түрлі екен десеңіз, қолыңызды былай істейсіз да қыздар, бүйтіп аспанға қарасаңыздар, өте сезімтал адамдар осы екі қолының бүйтіп ұстаған кезде ана ең ана ұшынан энергия сезеді. Сонда екі саусақтан мынай энергия бір біріне өткенін көріп, біраз какой то бір секундтар тұрасыз да, уже сізде энергияңыз неге іске қосылды, содан кейін тамақ жасасаңыз тамағыңыз дәмді болады. Сонымен қыздар, риза болыңыздар, бәріне риза болыңыздар. Мені алтын уақыттарыңызды бөліп тыңдап отырғандарыңызға мен сіздерге ризамын. Сіздердің энергияларыңыз көтеру үшін осы керемет информацияны сіңіріп жатқандарыңыз үшін ризамын. Маған қазір лайк қойып, жаңағы комментарий жазып жатқандарыңызға ризамын. Жалпы менің өмірімде бар болғандарыңызға ризамын. Мен сіздердің барлықтарыңызды жақсы көрем. Жақсы көрмесем, үйімнен түн жарымда офисыма келіп, сіздер үшін тікелей эфир өткізбес едім. Менің жүрегімдесіздер, барлықтарыңыз жүрегімдесіздер. Мен ризамын, Аллаға ризамын. Осыншама адамды, мысалы 535 адам мені қазір тыңдап отыр. 535 адамдың жүрегіндегі қылы мен менің жүрегімдегі қылды бірдей қып жаратқан үшін Аллаға ризамын қыздар. Барлықтарыңызды жақсы көрем. Қыздар, ертең дүйсенбі байлық магниті марафон басталады. Энергетикамен жұмыс, жалпы өзіңізге психоанализ, энергияңызды толтырғыңыз келсе, ол жерде керемет-керемет техникалар беріледі. Қазірде мен сіздерге өте көп техника айттым. Осымен қанағат деп отырып қалмай, осымен ғана тойдым деп отырмай, өзіңізді дамытыңыз. Байлық магниті марафонына тіркеліңіз. 3400 ақ теңге. 3400 теңгені 7 күнге бөлетін болсаңыздар, түк дейміз, даже 1000 теңгеден айналмайды, даже 500 теңгеден айналмайды қыздар. Бұл марафонға қатысушылардың арасында ғана Құралай Фэшн көйлегі, Дәулет ханым күнделігі, Бақыттың кілті әйелде кітабы, Бақыттың кілті әйелде кітабы және де мына қаламдар ойнатылатын болады. Менің атыммен шығып жатқан бренд қаламдар. Эфир ұнады ма қыздар? Өздеріңізді таптыңыздар ма? Дәулет ханым техникасын жасайық қыздар. Дәулет ханым техникасын жасайық қыздар. Менің сезімдерім махаббатпен сезіледі. Менің сезімдерім махаббатпен сезіледі. Менің сезімдерім махаббатпен сезіледі. Менің айтқан сөздерім махаббатпен айтылады. Менің айтқан сөздерім махаббатпен айтылады. Менің айтқан сөздерім махаббатпен айтылады. Менің ойлаған ойларым махаббатпен ойланады. Менің ойлаған ойларым махаббатпен ойланады. Менің ойлаған ойларым махаббатпен ойланады. Менің алған білімім махаббатпен алынады. Менің алған білімім махаббатпен алынады. Менің алған білімім махаббатпен алынады. Жандарым сол, жүрегімнен шыққан энергияны қабыл алыңыздар. Барлықтарыңызға не жалқа, мен сіздерге энергия бере беремін, өйткені жаратушы мен сіздерге энергия беру үшін жаратқан. Мен Алланың осы сіздер үшін жіберген елшісімін деп айтуға болады. Проводник дейді орысша, елшісімін деп айтуға болады. Қаламның не құпиясы бар, сонша қымбат болатын дай деп жазып қойыпты десем, түк те құпиясы жоқ. Ол менің атымнан, менің қолымнан алынатын маған деген махаббаты қыздар.
махаббаты бар қыздар өздері алады, ешкімді зорламаймын, қинамаймын, ал деп 5000 емес 7000 теңге қалам. Неге? Мен сіздердің бай болғыларыңыз келсе, миллионер болғыларыңыз келсе, дәулетті ханымға айналғыларыңыз келсе, стандарттарыңызды көтеріңіздер деп айтып жүрмін. Мынау люксовый қалам. Бұл деген барахолкада бір көрінген жерде сатылатын қалам емес, люксовый қалам. Иә? Сіз мысалы дүкеннен кофені сатып алсаңыз, бір кружкасын 25 теңгеге сатып алып іше бересіз, иә? Ал мықты жерге барып, энергиясы мықты ресторанға барсаң, барып ішсеңіз, оны 2000 теңгеге ішесіз, 25 теңгенің кофесін 2000 теңгеге ішесіз. Стандартты көтеру мына санаға, жаңағы мышление богатствоны енгізу, мына ұсақ-түйек нәрседен басталады. Сіздің жазатын жоспарыңызды жазатын, арманыңызды жазатын қаламыңыздың өзі необычный болу керек. Ешкім ұстамайтын, екінің бері ұстай бермейтін ручка болу керек. Сол үшін шығардым мен бұны. Менің ғажайыптарыма сенетін, менің нелеріме, техникаларыма сенетін қыздар бұны ойланбастан алады. Қазір біз деген дәл бүгінгі күнге біз 5000 қалам саттық ұш. 5000 қалам ұшы өтті. Байлық магниті марафонына тіркелу үшін төмендегі көрсетілген номерге хабарласасыздар. Стандартын көтергісі келетін, шынымен де дәулетті ханымға айналып берекесін арттырып, миллионер болғысы келетін, изобильная женщина болғысы келетін қыздар, олар өздері менің сабақтарыма қатысып жүрген қыздар жақсы біледі, жақсы түсінеді. Ручка бренд. Байлық марафонда қандай тапсырмалар болады? Қатыссаңыздар, енді оның бәрі мына жерде сапырып отырмай оның ғой. Сатылымда тұрғы қыздар сатып алсаңыздар болады. Дискіге, қараңыздар, мына дискіге, кітапқа, және қаламға, байлық магниті марафонына, жеке кеңеске, төменге көмекшінің номерін жазып қойдым. Сол жерге жазу арқылы тіркелесіздер. Сабақ қанша күн сақталады? Сабақ 7 күн болады, одан кейін тағы 7 күн, яғни 1 апта уақыт берем, сонда 2 апта бойы сіздер сабақты көре аласыздар. Сабақтың құны қыздар 3400 теңге. Мен ручкаңызды алдым дейді. Азимбаева, ручка қалай екен? Дәулет ханым күнделігі қанша? Дәулет ханым күнделігі 5000 теңге. 7000 теңгенің ручкасын сыйлық қаласыз, дәл қазір тапсырыс берсеңіз. Дисктің бағасы, айтпақшы қыздарына нені айтпаппын ғой, мына кітап, одан кейін мына 21 күндік медитация, бұны электронды түрінде алуларыңызға болады. Кітап 3000 теңге, медитация 3000 теңге, антистресс медитациясы 1000 теңге. Сонда 7,5 болады үшеуін қоссаңыздар. Сол тройканы бірден заказ берсеңіздер, 6000 теңгеге скидкамен заказ беру мүмкіндіктеріңіз бар. Сабақ уже ертең басталады қыздар. Эфир ұнады ма сіздерге? Байлық магниті марафонына қатысқан, жалпы менің марафондарыма қатысып жүрген қыздар, отзыв айтуға эфирге шықсаңыздар, пожалуйста, өтініш. Менің айтқанымнан гөрі сіздердің айтқандарыңыз түсінікті болады да. Кім шығады қыздар? Мен шығам деп қол көтеріңіздерші. Қосайын. Запрос жібердім, қосылшы. Еркен. Күле алмаймын дейді. Сәлеметсіз бе? Жадыра, қалайсың жаным? Жақсы, жақсы, өзіңіз қалайсыз? Сен байлық магнитіне қатыстың ба?
Жоқ, ертең бұйырса қатысамын, ертең ақша саламын сізге. Қандай марафонға қатыстың? Марафондар туралы отзыв айтшы. Алғыс. Өмірге ғашық жанын өткенде сіз бердіңіз ғой маған, соны медитацияларын жасап жүрмін, өте керемет. Вообще сыйлық алмайтын едім, сыйлықтар көп келіп жатыр ғой. Марафонға қатысқаннан кейін ба? Күшті. Тағы қандай өзгеріс бар өміріңде? Мен мынандай сыйлық келді. О, керемет. Көп сыйлықтар келіп жатыр сіздің. Бұрында көп мән беріп, андай беріліп істемейтін едім, Құралай ханым, шыныменше. Осы неде менде көп проблемалар болды да. Сосын өткенде сіз сыйладыңыз да, сосын мен айтам, құрсын тегін деп қарамайын, осы еңбегін мен ақтайын деп сіздің медитацияларыңыз бәрін жасап жүрдім. Қазір күшті результаттар көп. Тегін Белімнің болса да ма? ауырғаны басылып, Молодец. миомам басылып келе жатыр, Құдайға шүкір, бәрі менде керемет. Ертең Машалла. бұйырса магнит Бірінші Алланың арқасы, тартамын. иә? Миома медитациядан басылып келе Бірінші жатыр ма? Алла, Күшті. сосын Құралай ханым, мен намаз оқитын едім да, сосын жұмыстардың несімен намаз оқи алмай қалдым да, сосын бірақ таңертеңгі уақытта сіз айттыңыз ғой, өйткені таңертеңгі 5-4-тің уақытында тұрып жаңа Алламен байланысу деп ше, соны жасап жүрмін. Күшті. Сосын жа ақжаулық несін жасап жүрмін бүгіннен бастап. Ақжаулық Анам техникасын нерлік болып бастадың. кеткен ғой, сол анамнан, анамнан жаңа кешірім сұрап, анамды ренжіткен күндерім үшін, анама ренжіген күндерім үшін бағана отырып сол анамнан кешірім сұрап, солай күшті рахаттанып қалдым. Иә, ол көңіл Бәрі бөлмейміз, мән бермейміз, бірақ өте керемет техника, иә? Күшті әсер етеді. Қай медитация деп сұрап жатыр? Қай медитациядан жаңағы йоганың азайып бара жатқаны? Қатып қалып не жатыр. дейсіз, Құралай ханым? Қатып қалып жатыр. Қай медитацияны жасадыңыз дейді, миоманы азайту үшін. Сол өмірге ғашық жанды бердіңіз ғой, сіз Иә. сыйлыққа маған бердіңіз ғой, сол Ол медитацияларды трансформация күнде медитациясы ғой. жасаймын. Соларды күнде жасаймын, ренжіген адамдарым бәрін жазып, бәрін не істеп, содан қазір миомам жақсы болып, проблема сол еді ғой. Сосын белімде миома болса белге де әсер етеді екен ғой. Сол көршілерім де Күшті. айтады, мә, сіз қатты өзгеріп кеттіңіз, әдемі болып кеттіңіз деп айтады маған. Ой, жаным сол. Керемет, сен үшін қуаныштымын жаным. Ертең байлық магнитіне Сізге қатысасың ба? Алла Сол риза жерде болсын. кездесеміз. Рахмет жаным, рахмет. Айтатыным осы, қазақтың қыздары осы Құралай Халибаның сабақтарын бәрін бағалап соны жасасын деп айтамын, кеңес беремін. Өзімде күшті результаттар бар, бұйырса әлде де қатыса беремін. Керемет. Көп болсын бізге, Алла риза Рахмет болсын, сізге жаным. ризашылығым көп. Немерелеріңіз қызығын көріңіз, шөберелерді көріңіз. Сол немерелерді, шөберелерді көріңіз. Рахмет. Үлкен Рахмет жаным. Алла ақшалықты риза әйтеуір болсын. қолдан келіп. Мен де ризамын саған Сізді жаным. эфирге шыққаныма Бақытты болалы. қуаныштымын. Мен осындай болып Риза әдемі болып үлкен. кеттім, Құралай ханым. Молодец. Өзгерісі өте көп алдындағы көргеннен. Көп көп ризамын. Рахмет жан. Кішкене дауысы естілмей қатты, иә? Арзу, сен не айтқың келіп жатыр? Мен шығайыншы дейді. Арзуды сағынып кеттім, Қырғызстанға кетіп еді, шығарайыншы, не айтады екен? Қыздар, киста, цистит, ұсақ түйек аурулар бар ғой. Бүйректің ауруы, жүректің ауруы, соның барлығы мына 21 күндік трансформация медитациясы. Арзу, қалайсың жаным? Қалыңыз Ой жаным, сол не үшін шыққың келді? Қыздар, сендермен сөйлесіп жүрген Арзу міне. қалай? Қалайсыздар? Қалдарыңыз қалай? Барлықтарыңызға жалынды сәлем. Құралай ханым, менің Ту, қатып қалды Арзу. Арзу қатып қап жатыр. сөзін тыңдадым, көрдім барлық инстанцияларды. Алло, қатып қалған жоқ па, Құралай ханым?
қазір естілді. Алло. Сөйлей бер, ғой, сөйлей бер. Сөйлей бер. Қатып қалды ма қыздар? Арзу қатып жатыр. Арзу Қырғызстанда отыр ғой. Ангинаға осы трансформацияны жасап көріңіздерші, кету керек негізінде. Жеңілдейді прям. Түгел кетіп қалмаса да, бірақ кету керек. Ертең медитация болмайды, қыздар, трансформацияны аласыздар. Ту, арзу қатып қалдың. Енді кім шығады, қыздар? Алкоголизм. Арайлым Рахымбек. Алкоголизмге разборка жасап көрейін, қыздар. Былай ғой, ондай өте глубокий жасау үшін офлайн келу керек та, кездесуге келу керек. Бес қаламды да алсам бола ма, Мира? Қыздар, сатуға қалам алсаңыздар болады, өздеріңізге көп қылып алсаңыздар да болады. Онда кішкене скидкамен береді қыздарыма, хабарлассаңыздар. Мен шығайыншы Шымкенттен, дейді Алуа. Алуаны шығарып көрейікші. Неге қатып жатыр қыздар? Арзуды сағынып қалдым. Медитация арықтауға көмектеседі қыздар. Мен өзіме көмектеседі, енді сіздерге де көмектесуі керек. Мен Алуа, запрос жібердім. Мөлдір қайда, дейді? Мөлдір мамасын сағынып Шымкентке кетіп қалды. Қазір Гүлнұр деген қыз жүр, Арзу қыдырып жүр, келет, жұмысқа келет қайтадан. Трансформация деген не? Трансформация деген мынау медитация, 21 күнге арналған 21 түрлі медитация. Ұсақ түйек аурулардың бәрін емдейді қыздар. Бұл жерде деген кәдімгідей космоэнергетика мен квантовый физиканы араластырып жасаған медитация. Бірінші Алла, екінші осы медитацияның арқасында. Кеше алдыңғы күні ғана маған бір әйел хабарласты. 22-ші әйел, екі қабат болған, 40 жастағы әйел екі қабат болып қапты. Шошып кеткен ғой, есі шығып маған звондап тұр. Құралай ханым, аборт жасатам ба, не істеймін деп. Конечно, жасатпайсыз, алланың берген сыйы ғой сізге, деп жатырмын. Мен просто проводникпін, екі ортада жүрген бір дәнекермін, сол медитация арқылы. Содан ойбай, енді қайтем, 40-қа келгенде, деп, енді денсаулығына байланысты және күйеуінің ақшасының көбеюіне байланысты не жасап бердім, расстановка жасап бердім, бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Мені қосыңызшы, дейді, қатып жатыр. Қыздар, мына дискімен алсаңыздар да болады, электронды түрін алсаңыздар да болады. Сабақ қыздар ертең басталады. Арзу, сен қайтадан қосып көрейін ба? Жазшы Арзу, маған таппай қалдым сені. Қолыңды көтеріп жазшы Арзу. Қаншаға кіреміз? Сабақтың құны 3400 теңге. Төмендегі көрсетілген номерді скрин жасап алыңыздар. Мен көмекшімнің номері 8778-934-9008. 3 сағатта 6000 аласыздар, иә. Антистресс медитациясын, 21 күндік медитацияны және кітапты. Дискі 3000 теңгеден. Дискі күйінде аламын десеңіздер. Электронды түрде, диск түрде бір баға. Ертең басталатын сабақта медитация жоқ. Медитацияны жеке алып, мысалы,
мына 21 күндікті аласыз, 21 күн жасайсыз, түсіндіріп кетейін. 21 күннен кейін сразу қайтадан біріншісінен бастап күнде кешкісін ұйықтардың алдында дәрет алып, балаларыңызды ұйықтатып, ұйықтардың алдында жасайсыз. Бұл медитацияны жасағаннан кейін бірден ұйқыға кету керек. Орсы суға, ашты нәрсе ішуге, спиртное ішуге болмайды. Ертеңгі сабақ байлық магниті. Егер диск алсаңыз, почтамен саламыз. Электронды түрінде өзіңіздің почтаңызға етуге болады. Ручка қыздар 7000 теңгеден. Бірақ бұған тегін қол жеткізу мүмкіндігі бар. Дәулетханым күнделігіне заказ берсеңіздер. Мысалы, Дәулетханым күнделігі, сол күнделіктің ішіндегі тапсырмаларды осымен жасайсыздар. Осыны тегін аласыздар сыйлыққа. Диск арықтауға көмектеседі. Мен өзім медитациямен арықпын қыздар. Мен тамақты қанша жегім келсе жей беремін. Медитациямен арықпын. Арзу жазбадың ғой. Ал қыздар. Күнделік 5000 теңгеден дискіде не жазылған? Дискіде 21 күндік медитация. Сабақ 7 күн. И плюс тағы бір апта уақыт береміз. Сонда 2 апта сақталып тұрады сабақтарымыз. Сайттан көресіздер. Сайтта өтеді. Арнайы сайтта. Мына төменде көрсетілген номерге звондаңыздар, WhatsApp-ына жазыңыздар, тапсырыс беріңіздер. Барлықтарыңызға түн тыныштығын тілеймін. Эфирден алған білімдеріңіз махаббатпен алынсын, жүректеріңізге махаббатпен жетсін, саналарыңызды, ниеттеріңізді, ойларыңызды махаббатпен тазаласын. Байсейітованы запрос. Байсейітова, мен сізге запрос жібердім ғой. Сіз қабылдамадыңыз. Тағы жіберіп көрейін. О, қосылды. Алуа, саламатсыз ба? Саламатсыз. Саламатсыз. Қай Құралай қаладан? ханым. Мен Шымкенттен, Ордабасы ауданынан. Аха. Қайнар ауылында тұрғынымын. Мен сіздердің осы кереметтей медитацияларыңызды, визуализацияларыңызды жасап, күшті-күшті жетістіктерге жеттім. Аллаға сансыз шүкір. Әуелі Алланың арқасында, екінші сіздердің арқаларыңызда. Не деген керемет түсініктеріңіз мол. Жеткізе аласыздар соншалықты, қаншама халықты, қаншама әйелдерді осындай жақсы жағдайларға жеткізіп атсыздар. Сіздерге Алланың нұры жаусын дегім келеді. Мен осы визуализацияның арқасында машина міндім, келін алдым, Аллаға сансыз шүкір, немерелі болдым. Менің өзімнің ойлаған, мен кімменен машина барып алып келіп сатқым келді да, мен машинамен айналысқым келді. И сол адамменен, қандай адаммен барғым келді? Мен сол адамға дейін визуализация жасадым. И мен сол адаммен барып машина алып келіп саттым Алматыдан. Күшті, машалла. Керемет қой. Машалла. Мені қашаннан бері тыңдайсыз? Мен сізді тыңдап отырғаныма бір жылдан асты қазір. Сабақтарыма қатыстыңыз ба? Мен бірақ сабақтарыңызға қатысқан жоқпын. Сіздің осылай өз тыңдағанның өзі маған көп үлкен сабақ болып жатыр. Көп нәрсе. Тыңдағанның өзіне мен үлкен нәрсе жетістіктерге жетіп жатырмын. Құдайға шүкір. Аллаға шүкір. Төрт қыз бір ұлым бар. Сабақтарға қатысты. Құдай қаласа. Құдай қаласа, енді мынау дәулетті ханымыңыздың жаңағы сіздің айтып атқан дәулетті ханым боласыңдар деген неңізде мен өзім соның ішінде жаңағы дәулетті ханыммын десем болады өзімді. Аллаға шүкір. Жаңа жатып қалған тұғым. Бірақ спальнида отырып сөйлесіп жатырмын сізбенен.
сөйтіп қой басымды ғана көрсетіп отырмын камерасына. Қуанып кеттім ғой сізді қосып отқанға. Рахмет сіздің, алла разы болсын. Алланың нұры жаусын осындай керемет халыққа, керемет осындай адамдарға осындай нәтижелер көрсетіп, осыншалықты адамдар жетістікке жеткізіп жатқандарыңызға сіздерге Алланың нұры жаусын дегім келеді. Халықтағы осы жер бетіндегі әйел адам, әйел заттарына айтқым келеді. Өздеріңізді еш уақытта тастамаңыздар. Өздеріңізді қаншалықты көтерген сайын, өздеріңіздің жаңағы жетістікке оп-оңай жетесіздер. Бірінші Алла деп, екінші жаңағы өздеріңіздің нелеріңізді көтеру, самооценкаларыңызды көтеру керек ол. Бірінші очередьте өзіңіз бай қуатты әйелдің кейпіне енген кезде сіздер соншалықты ойлаған жетістіктеріңіздің бәріне жетуіңіз оп-оңай болады. Мен соған 100% гарантия беріп айта аламын. Құдайға Рахмет. шүкір. Адамның Не жаздым мен? ішкі әлеміне байланысты, иә, қандай өмір сүретіні. Иә, ішкі әлеміне байланысты. Болсын. Техникалардың бәрін жасап, жаңағы армандарыңызды жазып, мен әшейін жастықтың астына жазып жазып тастап қойып жүргем. Спальнийім астына жазып тастай беретінмін. Бір күні спальнийім астына қарасам, уже толып аяқ жағына кетіп қалған парақтар. Алып оқысам, уже солардың бәрі орындалған. Аллаға шүкір, Аллаға сансыз шүкір. Керемет, керемет. Әрбір айтқан сөздеріңіз заяға кетіп жатқан жоқ. Иә. Керемет, Жазып қуаныштымын. жазып тастап қоя беру керек. Қайта қайта оқи бермеу керек. Ең бірінші айтарым әйелдерге. Бірінші, өзінің денесін, өзінің жаңағы тұла бойын тазалаған кезде ол дәулетті ханымға бірден айнала алады. Мен солай дегім келеді. Өйткені действительно өзінің жүрегі тазаланған кезде, қатты қуанып аффирмация айтқан кезде ол бірден орындалады. Сіздер салау аффирмация айтқан кезде бірінші аффирмация айтып, бірінші Алланы тілге алып, одан кейін аффирмация айтып, одан кейін барып салауат айтып жіберсеңіз, в общем тез орындалады. Өйткені жаңағы сіздің аффирмацияларыңыздың бәрін құр бүйтіп тілдің ұшымен сөйлемей, шын жүректен қуанып айталған кезде бәрі орындалады дегім келеді. Орындалып жатқан сияқты, сол сәтте отырған сияқты айту керек қой аффирмацияны, визуализация жасаған кезде. Иә, солай Сол болу керек. сәтте болу, сол Жан сәтте отырмасам дүниемнің бәрі керек. қуанып тұру керек. Ау. Рахмет сізге, танысқанымызға қуаныштымыз. Рахмет, қатып қалып Сізге де жатырсыз. рахмет. Сізге... Рахмет, қатып қалып жатыр. Алуа, рахмет сізге. Ал қыздар, жаңа не айтайын деп едім. Армандарды жазатын туралы жаңа Алуаның әңгімесіне қарай есіме түсіп жатыр. Дәулет ханым күнделігін алған адамдар ең заветный, ең маңызды бір арманын жазатын Дәулет ханым чек-листін біреусін мен сол кісілер күнделікпен бірге сыйлыққа беремін. Күнделіктің ішінде болады, соны салып жіберемін сіздерге. Соған ең заметный армандарыңыз жазасыздар, ол міндетті түрде орындалады. Қалған армандарыңызды соған қарап басқа неге жасап аласыздар, басқа параққа. Дәулет ханым чек-листіне жазған армандарыңызды мысалы жазасыздар ғой, жазып жазып оны қайта қайта қараудың қажеті жоқ, қойып қоясыздар. Мынандай кішірек қылып шығардым, сумкаңызға салып жүрсеңіз де болады, қалаған жеріңізге қойып қойсаңыз да болады. Кейін бүйтіп қараған кезде орындалмағандарын қайтадан қайталап жазып, ескісін лақтырып жіберіп қайтадан жазуларыңызға болады. Орындалғандарына рахмет айту керек, артына міндетті түрде ризашылығыңызды жазу керек сол арман, орындалған арманға. Дәулет ханым күнделігін алғандарға прям менің қолымнан чек-лист алады. Мен дайындап жасатып қойдым. Чек-лист шықса бірден нетуге болады. Чек-листті жеке өзін сатып алсаңыздар да болады, почтамен салып жібереді. Ал қыздар еке, барлықтарыңызды жақсы көрем.
чек листтағы орындалғанға міндетті түрде рахмет жазыңыздар. Мына жерде менің чек листім бар. Мынау жай просто жасаған чек лист қой, ана Дәулетханның күнделігіне арналған чек листқа ол басқаша профессионально жасалынған, керемет әдемі. Мына жерге жазасыз да, орындалған кезде мына жағына артына рахметіңізді жазасыз. Армандарыңызды бүйтіп ақтарып қарап отырған кезде орындалып кеткендерге рахметіңізді жазып ризашылығыңызды айтасыз да, әлі де орындалмағанына кішкене жазғаныңыз ескіріп қапты ау дегендерді жаңартуыңызға болады. Дәулет ханым чеклист деген не ол дейді? Чеклист қанша тұрады? Қыздар, чеклистті қыздар көмекшімен хабарласасыздар. Күнделік пен ручка не бәрі 5-6 мың теңге. Соның ішінде еще чеклист болады. Мен осын шығарып алдым көп қоп дейді. Қараңыздар. Дәулет ханым чеклистіне 150 мың теңгеге тісімді жасатамын деп жазғанмын, ол 370 мың теңге кетті. Бірақ бақыт, бірақ сол 370 мың теңгені Алла Тағалам берді ғой саған. Сен аз сұрадың, бірақ ол саған көп берді ғой. Риза болыңыз. Қыздарыма чек-лист, егер менен алғыларыңыз келсе, Гүлнұрға хабарлассаңыздар болады. Күнделік сіз де алуларыңызға болады, егер почтамен салып жібереді сіздерге. 10-ы керек болса 10-ын, 20-сы керек болса 20-сын салып жібереді. Ал достар, достар, ұйықтайық. Мен үйге барайын. Орындалмағандарды қайталап жазасыздар. Енді ол бірден 5 күнде 6 күнде орындалып кетпейді ғой. Бір 2-3 айдан кейін қарап, иә, жаңартқыңыз келгенін. Мысалы, ол сіздің деген үй салам деген арманыңыз болса, оған жылдар керек қой. Жылдардан кейін жаңартуыңызға болады. Чек-лист тегін таратқан кезім болған қыздар. Просто электронды вариантын алам десеңіздер, тегін алуларыңызға болады. Дәреке, маған дәреке жазыңыздар. Ал енді маған электронды вариант емес, Құралай ханым, өзіңіздің қолыңыздан керек десеңіздер, онда Гүлнұрдан хабарласып аласыздар. Тегін де беремін. Тура менің қолымнан алғыларыңыз келсе, былай аласыздар. Хабарласып алсаңыздар болады. Чек-листі неге? Дәретке жазыңыздар, тегін алғыларыңыз келгендер. Такая женственная, нежная, дейді Сәния. Рахмет жаным, осындай комплименттерді жақсы көремін. Тух, Эльмира, көрмейтінді көріп қоясың ғой сен. Өзім ұялып отырсам. Қыздар эфир ұнады деген ойдамын. Кете алмай қалам, осы сіздердікімен сөйлесіп кете алмай қалам. Қайырлы кеш.